Және де мына жақта осы кәсіби бағдар мамандығы ашылған кезде, 2023-2024 жылы біз «Мамандығым – болашағым» аясында жеті округ бар, сол округ біз жарысқанбыз, үлкен жарыс ұйымдастырдық. Сол кезде қала мектептері стюардесса, кәсіби бағдар беру, авиация тобы болып біз шықтық. Өзіміздің жұмыстарымыз және де шәкірттерімізге түсіндіретін, бастауыш сыныпына түсіндіретін мамандық ойындарымыз. Мысалы, әр оқушының өзі мына тігіншіні, мына жарыс ретінде, топтық жұмыс ретінде мына Да, үлкен журнал, республикалық газеттер бетіне шығардық. Сол қала мектебінде тоғыз мектеп бар, сол тоғыз мектептің іс шарасының көрінісі. Осы қараша айында өткіздік. Осы қараша айында өткіздік. Және де мына жақта осы штатының өзін, қала мектеп, ауыл мектеп, барлығында бұрыш ашылған. Сол бұрыштарда мамандықтар туралы осындай әдемі нақыл сөздер ілінеді. Және де 11-ші сыныптарымызға, міне, қай жоғары оқу орнына түседі, қай мамандықты таңдайды, барлығын таңдау. Себебі өзіміздің шәкірттерімізге осындай мамандықты таңдата отырып, міне, балалық арманымызды орындап, осы киімді кидік. Мен айтар едім, бұл мамандық дами берсін ары қарай. Және де осы стюардесса киімін киіп келіп